Менің атым Қожа. Жабық кеңес ашық деп жариялаймын. Ал сөйле батырым. Неменеге қисайып отырсың? Одан да тәртібіңді түземейсің бе? Сабақтан қалатын кім? Қожа. Ал сабақты оқымайтын кім? Ол да қожа. Мұғалімнің тілін алмайтын кім? Тағы да қожа. Не деген адамсың? Ендеше орныңнан тұр. Тұр. Отыр. Тұр. Отыр. Құлыным, жарығым, балапаным, кіммен сөйлесіп отырсың? Әже, жабық кеңес өткізіп отырмын. Бөгет болмай тұр. О, жасаған, өзіңмен өзің сөйлесіп отырсың ба не? Жоқ, әже, жабық кеңес өткізіп отырмын. Қойдыршы, тыңда, тыныш тұр. Бірдеңеден шошындың ба? Айтшы қара. Бісміллә деші. Бісміллә. Аяқ асты не болып қалды саған? Не болды деймін? Әже, тұр. Жаз. Не деп жазам? Жаз. Бүгіннен баста тентек болып, бірде-бір баламен төбелеспеймін деп жаз. Ал егер өз бастаса ше? Онда қой де. Ал егер қоймаса ше? Егер. Бұл мәселе осымен аяқталды. Екінші мәселеге көшеміз. Бүгіннен баста боқтық сөздер айтпайсың. Мысалы, есуас, кеші, ақымақ. Оның орнына бұның жарамайды, ұят болады, тәртіпсіздікке жатады. Ал егер де жаман сөз айтатын болса, өз-өзіңді жазалайсың. Қалай? Оны кейін көре жатармыз. Жабық кеңес бір ауыздан қабылданды. Сәлем бердік. Бұл кімнің үйі? Жұмағұлды кәп. Жасай берсін Жұмағұл. Не жұмыс істейді? Қой бағаным. Қойлары көбейе берсін. Шешен үйде ме? Жоқ, бағана фермаға кетіп қалған. Осы сенің атың кім? Дәулет. Жақсы ат екен, күшті ат. Менің де атым Дәулет. Осындай аты бар адамдар ешқашан өтірік айтпайды. Үйде қымыз бар шығар, е? Я. Тамаша, кеттік үйге. Қожайын, жүр үйге кірейік, қымыз ішеміз. Үй иесі ренжіп жүрер. Бәрекелді. Сөзің жомарт екенсің. Пейіл ниетіне ризамыз. Мә, мынаған кәмпит алып жет. Бұл ақшаға ине сатып алуға бола ма? Анам айтып еді, үйде ине таусылып қалды деп. Бұған мұнда бір ине. Үлкен қазан, анана әдемі орамал, әкене мылтық келеді. Пух. Ет жейсіңдер ме? Жейміз. Әкеле бер, бәрін әкел. Қожеке, көсіліп демалатын болдық. Қожекем, қымыз ішесің бе? Жоқ, тойдым. Оны деше үйге қайтайық. Жымқырғансың ба? Ұрлап алғансың ба? Ұят емес пе? Қайдағы? Тойдан кейін қайтарып беремін. Одандай өлең айтайық. Кеттік. Самал балайларым, сақын самал балайларым, шаялаған бер туған жер, сағындырған сар жайлауы.